Алтын белгі егері сот алдына келді. Бүгін Ақтөбеде мектеп түлегінің өліміне қатысты сот отырысы басталды. Биыл маусым айының 17-сі күні қаладағы номері 19 мектеп түлегі пышақ жарақатынан ауруханада көз жұмған. Оған басқа білім ордасының түлегі пышақ сұқты деп айыпталуда. Екі бозбала арасындағы жаншал көңіл көтеру кешінен басталған. Іс материалдарына сәйкес оқиға болған күні айыпталушы сыныптасымен бірге қыдыруға шығып, құрбыларымен кездеседі. Қыздарды шығарып салған соң бұған дейін жанжалдасып қалған қатарласымен жолыққан. Екеуі жеке сөйлеспек болады. Алдын ала мәлімет бойынша келісімге келмей жатып, жәбірленуші жұдырық жұмсайды. Ал айыпталушы төбелес кезінде бірнеше рет пышақ сілтеген. Салдарына жәбірленуші ауруханада жан тапсырған болатын. Бүгінгі сот отырысы кезінде айыпталушы марқұмның ата-анасынан кешірім сұрап, қылмысты қасақана жасамағанын айтты. Сот процесі әлі жалғасады. Үстіне келген спорттық күртешесінің қалтасына өзімен бірге алып жүрген жиналмалы пышақты алып шығып, кәмелетке толмаған Юсуповке қарай бағыттап қаруланған адамға ешқандай қарсылық көрсетуге мүмкіншілік жоқ. Өзіне қарама қарсы тұрған кәмелетке толмаған Юсуповтың денесіне бірнеше рет соққы жасап, 11.07.2018 жылы номер 395 сот медициналық сараптама қорытындысына сәйкес ауыр зиян келтірген.